Алматы облысында әкімдіктен көмек сұрап талай рет шу шығарған аналар өз кәсіптерін бастады. Мәселен, Талдықорғанда Асыл аналар деген үйім құрылып, мұнда көп балалы және мүгедек балалары бар аналар тігін цехын ашып, өз істерімен айналысып жатыр. Өмірлерін 100%-ға өзгеріп жатқан бұл жандар барлығына үкіметтік емес ұйым арқылы қол жеткіздік деп отыр. Бүгінде үздік нәтиже көрсетіп үлгерген үкіметтік емес ұйымдардың ішіндегі жобалар арнайы форумда марапатталды. Амандық Баталов бізбен кездессін деп Алматы облысындағы көп балалы және мүгедек балалары бар аналардың былтыр осылай шу шығарып, әкімдіктің есігін қирата жаздағаны елесінде. Міне сол ашулы аналардың қатарындағы Әйгерім Жоламанова бүгінде кәсіпкер. Ол өз ісінде әйелдерге облыс әкімі Амандық Баталовтың тігін цех ашуға қолдау білдіріп, қажетті құрал-жабдықтарды лизингке алып бергенін айтады. Акиматқа барып көмек сұрап, бізге үй керек, продукты керек деп сұрап жүретінбіз. Біз Амандық Габасович ұсыныс тастаған кезде Амандық Габасович бізді қолдап, осындай жаңағыдай үлкен дей цех ашып беріп, қазір сол жерде 23 ана жұмыс жасауда. Бүгінде жақсы нәтиже көрсетіп үлгерген асланылар тігін цехі үкіметтік емес ұйымдардың ішінде үздік жоба деп танылды. Қоғам мен мемлекеттің орнықты даму мүддесіндегі әріптестігінің 30 жыл атты форумда өзге де үкіметтік емес ұйымдар марапатталды. Облыс бойынша 920 мемлекеттік емес ұйым бар, бірақ та соның бәрі белсенді жұмыс істеп жатыр деп айтуға айта алмаймыз. Дегенмен де 500-ден артығы тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап күні бүгінге дейін өздерінің өрісін кеңейтіп жұмыстарымен танылып жатыр. Үкіметтік емес ұйымдарға Алматы облысында қолдау көп. Мәселен, биыл мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс үшін 350 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Одан бөлек түрлі гранттарға да қаржы беріледі. Үкіметтік емес ұйым жайлы бейхабар жандар үшін арнайы ғимарат салынып, ол жерде бағыт бағдар беретін мамандар да отыр. Самал Қабышева, Қанат Үмірәлинов, Информбюро, Алматы облысы.